Сүйінші. Бүгін Нұрдәулет Айдаға үйленгелі жатыр. Сүйінші құрметті Қосылайық көрермендері, бүгін Нұрдәулет ұлымыз Айдаға өміріндегі ең маңызды қадам жасады. Нұрдәулет Айданың көзін байлап тағы да таң қалдырды. Айда қызымыз бұл қандай тосынсы екенін сұрады. Нұрдәулет қазір өз көзіммен көресің деді. Ал түн ішінде Айданы Алматының ең көрікті жерлерінің біріне алып келді. Сол жерде Айданың көзіне орамалын шешті. Мұны көрген Айда өз көзіне өзі сенбеді. Нұрдәулет Айдаға гүл беріп бетінен сүйіп той күнін айтып берді. Және оны романтикалық түнге айналдырды. Қуаныштан басы айналған Айда қызымыз қолындағы жүзікке одан бетер қарап, қуанышын жасыра алмады. Одан кейін қос жұп махаббат вальсіне түсіп бірге биледі. Соңғы кездері Қосылайық эфирі күтпеген оқиғаларға тап болды. Күтпеген жерден аяқ асты, ескі қатысқан қатысушылар ешбір нақты себебін көрсетпей жобадан күштеп шығып жатыр. Білесіз бе, қазір Қосылайықтың тең жартысы жобадан бас тартуға мәжбүр болған болатын. Кейбір желі қолданушылары бұл оқиғаны жобаға қарсы петициямен байланыстырады. Осыдан кейін белгісіз себептермен Қосылайықтың тұрақты қатысушылары жобадан шығып кетіп жатыр. Альмира ханымға күнделікті енді жобаның қатысушысы емес деген сөзді айтуда қиын. Ендігі кезек Нұрдәулет пен Айдаға келді. Қос жұпта эфирден кетсе, таң қалмаңыз. Не десек те, жұптар бақытты болсын.